Солтүстік Қазақстан облысы Тайынша ауданына қарасты Теңдік ауылында тұратын кәсіпкер балаларға арналған спорт алаңын салып берді. Меценат нысан құрылысына 8 миллион теңге жұмсаған Қаратомар серіктестігінің басшылығы болашақта мектеп жанына волейбол және баскетбол алаңдарында салмақ. Заманауи талаптарға сай спорт нысаны қолданысқа белгілі оқушылар аудандық жарыстарға қатысып жүлделі орындарға ие болып жүр. Жаңа алаңдар тек балалар ғана емес ересектерде спортпен шұғылдана алады. Ауылымыздың көркейіп, осындай деңгейге жетуіне ауылымыздағы тоо Қаратомар ұйымы өте көп көмек жасайды. Соның ішінде оның басшысы Ақан Орынбайұлы биылғы жылы мектептің күрделі жөндеуін өткізу үшін 1,5 миллионға жаңағы құжат документтерін істеуге қаржылай көмек берді.